Параллель сәулелер жазғы айнаның бетіне жеткен кезде, олар параллель сәулелердің шоғын түзіп, сол бір бағытта шағылады. Сәулелер қазір параллель, бірақ егерде жазғы айнаны ойыс айнамен алмастырсақ, онда шағылған сәулелер жинақталатын болады. Бұл жағдайда ойыс айналар сәулелер жинайды деп айтамыз. Керісінше, дөңес айнадан сәулелер шағылып, бір-бірінен алшақтайды. Мөлдір дененің бетіне түсе отырып, жарық сәулесі әдеттегідей бөлінеді. Оның бір бөлігі беттен шағылады, ал бір бөлігі мөлдір дене арқылы өтеді. Егер де жарық сәулесі шыны пластина бетіне перпендикуляр түссе, онда сәулелер ол арқылы сын бастан өтеді. Пластинаны бұралық. Сәулелер бұрынғыша оған тік бұрышпен түседі. Сондықтан да түзу сызықты түрде таралуын жалғастырады. Сәулелер қабырғаның қарама-қарсы жазықтығына жеткенде, олардың бір бөлігі шағылады, ал бір бөлігі сынады. Бірақ бұрыштың белгілі бір шамасында сынған сәулелер жоғалады да, жарық пластинаның қарама-қарсы бетінен толығымен шағылады. Жарық терезенің шынысы арқылы өткенде не болады? Жарықтың бір бөлігі шыны бетінен шағылады, ал бір бөлігі шынының ішіне өтеді де қарама-қарсы жаққа шығады. Егер сәулелер шыны бетіне белгілі бір бұрышпен түссе, онда ол екі рет сынады. Сәулелер шынының екінші жағына түскен сәулелерге параллель, бірақ бір жағына ығысып өтеді. Егер де шыны беттері бір-біріне параллель болмаса, не болады? Бұл жағдайда біз призма деп аталатын сына тәрізді мөлдір затпен істес боламыз. Жарық сәулесі призмадан өте отырып, өз бағытын екі рет өзгертеді. Егер де біз екі призманың табандарын жалғастырсақ, онда линзаның бейнесін аламыз. Өздерін көріп тұрғандай сәулелер әртүрлі нүктелерде қиылысады. Егер де призманың орнына дөңес линзаны пайдалансақ, онда сәулелер бір нүктеде қиылысады. Бұл жағдайда дөңес линза сәулелерді жинайды деп айтады. Керісінше ойыс линзалар оларды шашыратады,